Саламатсыз ба? Саламатсыз. Мен сізді Қазақстан Республикасының ата заңы мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Рахмет. Осыған орай бір-екі сұрақтарым бар, соған жауап берсеңіз. Қазақстан Республикасының ата заңы қашан және қай күні қабылданды? 30 тамыз 95 жыл қабылданды. Қазақстан Республикасының ата заңы қанша баптан неше тараудан тұрады? 9 баптан 98 тараудан тұрады. Рахмет сізге. Рахмет. Саламатсыз ба? Мен сізді Қазақстан Республикасының ата заңы мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Осыған орай сізге бір-екі сұрақтарым бар, соларға жауап берсеңіз. Көрейік. Қазақстан Республикасының ата заңы қашан және қай күні қабылданды? 95 жылы 30 тамызда. Неше баптан және неше тараудан тұрады? Егер қателеспесем, 9 баптан 38 тараудан болды. Рахмет. Рахмет. Саламатсыз ба? Қазақстан Республикасының ата заңы мерекесімен мен сізді шын жүректен құттықтаймын. Осыған орай бір-екі сұрақтарым бар, соған жауап берсеңіз. Қазақстан Республикасының ата заңы қашан және қай күні қабылданды? 1995 жылы 30 тамызда. Қанша баптан және неше тармақтан тұрады? 9 бап 98 тармақтан тұрады. Рахмет сізге жауап үшін. Сізге. Саламатсыз ба? Мен сізді Қазақстан Республикасының ата заңы мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Осыған орай сізге бір-екі сұрақтар қойып жауап берсеңіз. Қазақстан Республикасының ең алғашқы ата заңы қай күні және қашан қабылданды? 1990 жылдың 28 қаңтарында. Қазақстан Республикасының қазіргі ата заңы қашан қабылданды? 1945 жылдың 30 тамызында.